армысыздар құрметті көрермен эфирде менің өмірім бағдарламасы сіздермен бірге айгүл ысқақ ал бүгінгі біздің бағдарламамыздың құрметті қонақтары мақсат пен меруерт дуэті ал армысыздар қалдарыңыз қалай мақсат меруерт қош келдіңіздер рахмет қалайсыздар көңіл күйлеріңіз қалай тамаша біз жалпы мақсат пен мақсат дуэті қайда деп іздеп жүрсек сіз жаңадан дуэт құрып алыпсыз жаңа дуэт болып келіп отырсыз құтты болсын ал рахмет көп ал әңгімемізді осыдан бастайық Ә, мақсат мақсат тобын өзіңіз білесіз ә, 2005 екі бесінші жылы құрылып 2009 жылы жұмысын тоқтатқан болатын содан бері біраз өзім жеке шығармашылықпен айналыстым 2009 мың тоғызыншы жылы тоқтаттыңыздар иә Тоқтаттық, иә одан кейін өзім жеке шығармашылық әндер жаздырып жұмыс жасап жүрдім одан кейін жайлап жайлап осы өзімнің жан жарыммен бірге дуэт құруды ойластырып соны жоспарға асыру сол ойда болды соны осы үш төрт жылдың төңірегінде бастап кеттім меруерт екеуін дуэт құрып енді қадам басып жатрсызиә иә бәрі сәтті болсын де. Деген мен дегенмен біз бәрібір енді білгіміз келеді мақсат пен мақсат не себепті неге тарап кетті қайта қосылып жатқан топтар да бар сол сияқты қосылу жобаны қайтадан әрі қарай жалғастыру ойларыңызда болмады ма бұл жерде екі қазақтың азаматы екеуі екі жаққа бөлінгені дұрыс болмады ау дегенмен ақша мәселесі жатыр ау осы жерде жоқ біздің топта ақша жағынан ешуақытта ұрысқан емеспіз ренжіткен емеспіз бір бірімізді шыны керек топтардың арасында біздің топқан ә, келетін болсақ жауапкершілік сәл ыыі ә, аздау болды мақсаттың мақсаттың жауапкершілігі аз болды иә бұрыннан өзі сондай кез келген нәрсеге асықпай барады көп жерден кешігіп қалады енді мен оны ол жігітті мына жерде отырман жамандап жатқан емес негізгі табиғаты солай көп жерден ә, кешігіп жатамыз келе алмай қаламыз соның а, аяғы осыған келіп әкелді ғой әйтпесе арамызда ақша үшін екеуміз жауапкершілік аз болып тұр дегенмен иә ол мақсат қазір қайда жүр араласатын шығарсыздар дегенмен сәлемдеріңіз түзу шығар ғы? аллаға шүкір жақсы ыыы ол жігіт қазір осы алматыда мүлде көрінбей көрінбей кетті иә көрін енді шығармашылық дайындық үстінде шығар ағамыздың бір қуанышында соны шақырдым былайша айтқанда ақшасын төлетіп сөйтіп сол кезде бір өзінің әндерімен сол жерде бір тойда өнерін көрсетіп кетті сол кезде көрдік мақсатты жоқ болып кетті деп айтып жатырмыз дегенмен сіз де көп көрініп жүрген жоқсыз иә yeah. сіз де сахнадан біраз алыстап қалдыңыз сіздің бизнесмен болып кеткеніңізді біз енді сырттан естіп жатырмыз осы жайлы өзіңіз айтып беріңізші ә, жалпы бизнес негізі өнер адамдарының кейбіреулерінің қолынан келеді кейбіреуінің қолынан келмейді ғой біз енді жасап та көрдік қолымыздан онша келмеді біраз ақшадан да ұтылдық уақытымызды да жоғалттық содан кейін қайтадан өнерді жалғастыруға тура келді демек кәсібіңіз әрмен қарай жүрмей қалды ма әлде қалай жүрмей қалды мен екі кәсіппен айналысамын деп ойладым ал Біренші... қандай қандай кәсіп айта отырыңызшы бірінші мал шаруашылығы ауыл шаруашылығы ауыл шаруашылығымен бастап қора соғып үлкен бір банаы ірі қара қара малмен бордақылайтын сондай бір кәі кәсіппен айналыстық ол жаман болған жоқ енді бірақ енді біздің жұмыс емес екен өйткені иә онықадағалау керек оның шөбі бар жемі бар енді білмеймін біреулер балшы табу оңай емес деп айтып жатады ғой оңайемес сол рас болғаны ғой әрине әрине бір күнде бір отыз сегіз қара ыыы ә, ірі мал анаы жоғалтып алдық бір аптадан кейін ба тауып алдық та одан кейін мен ойланып қалдым тағы жоғалып кеткен тағы жоғалтып етаайық та басқа нәрсеге салайық деп сондай болды ой баққан қиын ба қой баққан қиын ба деп бекер айтпаған екен оңай емес екен негізі бәрі оңай сияқты ойлайды ал екінші кәсібіңіз екінші кәсіп бағанағы әйелдердің аяқ киімімен айналысқан меруерт сонымен бағана байып кетеміз деп күшті болып айналыстық сон бағанағы точкалер ашып ол да одан да болмады алады өтеді бірақ енді білмеймінң біздің жұмысымыз сияқты болмады содан кейін тағы да бір кәсіп ойластырып жүрміз алла бұйыртса осы биылдары бастаймыз соны сәтті болғайын <сер> рахмета бастай береміз ғой бұның барлығы енді сіздің орныңыз негізі өнерде екенін анықтап айқындап тұрған сияқты кәсіпті қойып өнерге келіңіз деп тұрған сияқты ма солай деп ойлаймын өйткені біз енді өнер факультетін оқып осыны білімді осы түркістан қаласында райымбек сейтметов атындағы өнер факультетін аяқтадық одан кейін осы біздің алматыда республика сарайы ленин сарайы тұғын мхм ага. сексен тоғызыншы жылдары сол жерде біз осы жерде ең алғаш рет сол кезде сахнада өнер көрсеткенбіз сол кезде өзім ойлаймын сол кезде сол өнер жағында жұмыс жасау керек ау деп ойлаймын да одан кейін өнерге түстік одан кейін тағы да тастап кетіп бизнеспен айналысқым келді бірақ болмады қайтадан өнерде бірақ енді құдай қаласа осы өнерден жақсы, жақсы бір жақсы бір биіктерге шықсақ деген ниетіміз бар алла бұйырса ал енді қазіргі таңда жұбайыңыз екеуіңіз бірге ән айтып халықтың алдына шығып жүрсіздер сәтті болсын қадамы біз енді әңгіменің басын төркінін жұбайыңызға қарай бұрайық иә рахм меруерт иә есіміңіз ал меруерт өзіңізбен бір таныса отырайықшы мен сол оңтүстік қазақстан облысы арыс деген қаладан боламыз мақсат екеуміз бір қаладан бір қаладанс қаладан бір қаладанбыз кішігірім қала сол жерде мақсат менің анамның оқушысы негізімстаз да? иә мақсаттың сынып жетекшісі болған кішкентай кезімде көргем мақсатты одан кейін бірнеше жылдан кейін бірақ кездестік қанша жылдан кейін неше жасыңызда көрдіңіз ең алғаш мақсатты мен сол он бірінші класс бұл үшінші класс қо үшінші класс қой деймін үшінші сынып яғни бір он жылдан аса уақыт қой бала кезімізде енді сынып жетекшісінің мен жаңағы көп кездесулер болады болмаса анамыз жұмсайды болмаса бұлар үйге келіп бір нәрсе алады деген сияқты сол кездерде көріп тұратынбыз бірақ енді ол кезде аса бір есімде де қалған емес бірнеше жылдан кейін бірақ есімде анам айтып отыратын менің осындай мақсат деген оқушым керемет әнші қазақ эстрадасының жұлдызы деп телевизордан көріп қалған кезде бізге көрсетіп мақтанып отыратын бірақ иә біз иә иә деп қараймыз да аса мән бере бермейміз сол жылы мен үшінші курсты аяқтап ертерек бардым ауылға сөйтсем анашым осы бітіріп кеткен оқушыларының он жылдығын өткізіп жатыр екен иә yeah, он жылдыққа келген екен Үху. мақсаттар содан мақсаттар концерт қойып жатыр екен мектепте жанында мақсат бар тағы біраз өнер адамдар бар, бар сол кісілерді алып келіп енді мектепке сондай концерт жасап жатыр екен сол концертке мені мамам ертіп барды анам жүр менің осындай оқушыларым келді көр концерт, концерт көр тыңда әндерін деп сонымен сол жерде бардық сол жерде көрдік концертті тыңдадық әндерін сол кезде қайтадан кездестік қой сол жерден басталды ы махаббат қалай оянды Мен ойымда нәрсе болған жоқ концертке ә, бардым күндізі сосын анам айтыпты мақсат апай кешке жақын қызыңызды кешкі банкетке алып келіңізші деп иә сөйтіп айтты сіз ұнатып қалғансыз ғой ұнатып қалдым сол жерде содан маған анам айтты кешке жақын банкетке осылай алып келші деп өтініш жасап жатыр деп сосын мен айттым енді ұят емес па мен ол жерде түк қатысым жоқ қой деп енді менің сөзімді оқушыларым жерге тастамай осы жылдықты келіп керемет қылып өткізіп жатыр ә, мен де олардың сөзін жерге тастай алмаймын енді жүр менің қасымда боласың сосын қайтамыз деп бұйырып тұр ғой көріп иә бұйрық шығар енді алып барды сол жерде кешке таман шашын жаяп бүйтіп келді ғой танысып ары қарай жаңағы ән айтып билеп демалып одан кейін ертесіне тағы да өтініш жасапты анама келесі күні енді білесіз ғой жылдыққа барған бітірушілер өздері екі үш күн демалады ғой концертін жасайды одан жаңағы көкке шығады деген сияқты көкке шығуға да ұсыныс жасапты мақсат көкке шығуға жібересіз ба меруертті деп иә сол жерге бардық сол көкке шыққаннан кейін сол жерде екеуміз жақсы сөйлесіп бір бірімізбен кішкене әңгімеміз жарасып содан көп замай бір екі үш айдың көлемінде үйленетін болып шештік демек мақсат барлығын өзі бастап ұстазына ұсыныс жасап яғни сізді ұзатып алды ғой зат иәұзаыл yeah, yeah, бүгінгі күнде енді екеуіңіз дуэт болып жүріп жүріватрсыздар деп айтып жатырмын бірақ меруертті әуесқой әнші деп айтсақ болады дұрыс mm -hmm, па дұрыс дұрыс ал ұсынысты дуэт айтайық деп мақсат сіз білдірдіңіз бе әлде меруерт сіз айттыңыз ба мақсат бұл қайдан туды ән айта алмайтын адам оқымаған адам шыны керек иә yeah, ол бірінші бір күні осы ағасы нағашы ағасы қызын ұзататын болды mm -hmm. сол кезде маған айтты осындай меруерт ә, жазираның байырбекованың бір әні бар сол әнмен шығарып салсын деді айтып одан кейін оны айта ала ма дедім сөйтсем айта алады баяғыда мектепте айтып жүрген конкурстарға қатысып жүрген деген сияқты айтты күмәндандым бірақ енді той болған екен жасау керек ол кісі айтқаннан кейін содан кейін студияға бардық жазып жатқан кезде мен қасында болдым тыңдадым одан кейін о жазуға болады екен дедік та дед, сол тойға тағы да авторский емес өзіміздің мынау тоқтар ағамыз бе, бейбіт кісінің екеуінің бір дуэт әні бар сол екі екеуміз жазып көрейік дедік те той айтып көрейік де айтып көрдік сол жерде ұнады дауыс ой ары қарай одан кейін осы дуэт қып шығу керек ау деп сондай бір ой болды сол ой мазаны ала бастады содан кейін әндер жаздырдық сол той ғой негізі әйтпесе біз үйленгеннен кейін он жылдан кейін біліп отырмын ғой әп әдемі дауысы бар екен дейсіз ғой иә ерте бастап кететін едік та оны білмей қалдым бөйсем жақсы дауысы бар екен сол тойдан бастап дуэт айтып бастадыңыздар иә бейнебаян түсіріпте үлгеріпсіздер бейнебаян дубайға барып түсірдік м бір емес екі бейнебаян түсірдік одан кейін алматыда бейнебаян түсірдік ы біз негізі мынау карантинге түсіп қалдық та тоқтап қалдық содан кейін жұмысымыз сәл тоқтап ыыы одан кейін ата анамыз өмірден өтті менің ата анам содан кейін көп тоқтап қалдық та енді бастап жатырмыз біраз әндер жазылып қойған бір оннан аса ән жаздырғанбыз төрт бейнебаян түсіргенбіз енді соны ары қарай енді жалғастыру керек болып тұр мақсат сіз өзіңіз неше ағайындысыз біз үш бала бір қыз ал сіздер бізде төртеуміз бір ұл үш қыз үйленгеннен кейін қазір қанша кішкентайларыңыз бар бізде бір ұл Құрыл. бір ұл бәрекелді үйленгеннен кейін біраз уақыт кішкентай күтіп жүріп қалдыңыздар yeah. иә мхм бұл негізі әр түрлі тағдыр береді ғой біз екеуміз енді біраз жерге барып емделіп бәрі нормально м сонымен әйтеуір бір алла бір ұл берді иә Ал, аллаға сан шүкір содан енді ары қарай енді аллаға шүкір тағы да болып қалады деген ниетіміз бар үш жылдан кейін өмірге бала келді одан кейін қазір он бір жаста одан кейін де біраз жерлерге бардық ұлы сөзде ұят жоқ қазір біз қазақ бір жеріміз ауырады деп айтуға ұяа ұяламыз да ер адамдар мүлдем врачқа бармаймыз ғой иә yeah, сабақ болсын айта бересін иә yeah, сондықтан біз біраз жерге бардық менмін деген мықты мықты қытайға да біз екеуміз мынандай нәрсе ойладық алла тағала қазір барлық нәрсені дамытты мысалға да ыыы ә, дәрілердің де неше түрлі шығып жатыр қазір неше түрлі сонымен мен ойладым мүмкіндіктің бәрін пайдаланып көрейік жас кезімізде ыыы ә, одан кейін ақша бар кезде деген сияқты ше одан кейін бағанағы ұятта болса да айтайық эко деген нәрсе бар білесіз өзіңіз оған да барып жасатып көрдік екі үш жерге бардық одан so, кен... эко кейін экодан кейін дүние жоқ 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 біз кәдімгі табиғи жолмен өмірге ол оның ал, оның алдында өмірге келді одан кейін жасаттық қасына серік болсын деген ниетп бірақ бір бір врачқа барған кезде айтты ғой бізге сіздерге ыы ә, алла тағала өзі табиғи жолмен барлығы болады өйткені табиғи жолмен өмірге бала келіп отқан нәрсе деп ұлымыз бар аллаға шүкір ыыы ә, соған шүкірлік айтамыз әрине шыны керек енді бағанағы көп балалы болған бәрімізге де жақсы ғой бірақ енді тағдыр солай бірақ енді алла қаласа тағы да болады деген ойдамыз бірақ ана жеңгелеріміз айтады ғой мына әйелің фигурасын сақтап жүр ма болмаса тойда пойда жүріп үйге келмей жүрсің ба неғып артын балаң өсіп қалды ары қарай жалғасы түсінбейді ғой енді бәрін айта бермейсің ғой бүгін білмеймін әйтеуір ыы айтпайтын едік бұндай нәрсені білмеймін осы үш жылдың өзі бір отыз жылға татийтындай уақыт Әрине. болады осы сәтте ә, мақсат меруертке қалай қолдау көрсеттіңіз ба осыдан қалай өттіңіздер о енді да, шыны керек негізі меруерт көп нәрсені қалай бермейді да өз барлығы алла тағала өз бұйырғаны болады деген сияқты қалай. мен ғой айтаға жас кезімізде барлық нәрсені көруіміз керек мысалы елуге келгеннен кейін ол бәрі кеш қой былайша айтқанда ле барып жүрген кезде үлкен кісілер келіп жатыр олардан нәтиже аздау да жас балдар да жүр соны айтамын да жас кезімізде бағна ақша бар кезде көрейік егер елуден асып кетсек кейін ойланған кезде айтамыз да біз жасап көрдік қой аллаға шүкір бәрін көрдік былайдаінейсің өкінбейсің өзің, өзің барлығын өзің шын көңіліңмен ал мысалы ақшаңыз болды иә ақшаңыз болды сіз қимай бармай жүрсіз еш жаққа бармадыңыз ізденбедіңіз отырдыңыз ана қазақилыққа салынып ұят болад, болады ұят болады деп отырсақ болмайды ғой былай кейін барып ой ба, елуден кейін неге сол ақша бар ғой болмаса ыы ә, мүмкіндік болды ғой деген сияқты ой болады мм бірақ қазір аллаға шүкір көңіліміз жақсы сол сәттерде меруерт өзің енді ана ретінде әрине күтесің алладан сұраймыз дегенмен сол бір үш жылдың уақыты бір отыз жылға созылғандай бір сезімде болады сол кезде мақсат көбірек сізге қолдау көрсетті ме әлде анаңыз көрсетті ме әлде ата енеңізден көрдіңіз ба қалай өттіңіз осы жағдайды мақсат қолдау көрсетті иә ол кезді қазір есіме алсам бізге жалпы адам баласына барлық нәрсе тез бола салса деп ойлаймыз ғой бірақ ы ә, алла тағаланың бізге дайындап қойған мүлдем басқаша болып жатады енді көп жерлерде жаңағы неге көтермейді өзі келін болып түскеннен кейін сол сұрақ көп қойылады ғой ол кез келген жерде. бірақ менің келіп түскен отбасымда ондай сұрақ қойылып менің мазамды алып немесе мүлдем болған емес мақсаттың анасы марқұм болып кетті ғой ол кісі ешқашан маған неге бұлай деген сұрақ қойған емес керісінше қолдауын көрсетіп барынша ала береді деп бізбен қосылып тілеп анам да жанымда тілеуші болды мақсаттың анасы да тілеуші болды мақсат бірінші жаңағы өзі де айтып кетті ғой ә, жалпы негізі кейде өзім ойлаймын бір қанағатшыл адаммын ба көп нәрсеге көніп жарайды деуге тура келетін көп жерлерім бар ал мақсат көбінесе жаңағы көрейік ізденейік барайық деп Құдам. біздің шыдамсыз деп айта алмаймын бізде қазақта керісінше ғой ер адамдар кінәні әйел адамға итеріп қояды тағыны бармайды менен кінә емес өзің барып көрін өзіңнен деп айтатын ер адамдар өте көп өзімде кездестіріп жүрмін ал мақсат керісінше ана жаққа барайық мұна жаққа барайық мені керісінше сүйреп жүреді керісінше мен мына жерден бүгін жақсы бір врачты естідім соған барып көрейік деп сөйтіп жүріп бес рет па жасатып тастаппыз ғой иә yeah. ең соңында жаңағы түйген ойымыз алла бермесе біз тартып ала алмаймыз yeah. шүкір бір барлығын жасадық, бірақ нәтиже алладан ғой нәтиже алладан жүрегіміз тыныш ең бастысы иә алла осы баламызға өмір берсін деп тілейміз ол жігіттің есімі кім нұрислам ислам, иә yeah? mm -hmm. қазір он жаста дедіңіз ба иә yeah, баламыз сол бағана сұрақ қояды да mm -hmm. енді кішкентай бала ғой жұрттың ағасы бар ана ә, ә, қарындасы бар деген Со мә... кезд мә... ә, сол кезде ә, ойланғанбыз ғой мә әйтпесе жүре береді екенбіз аа сол кезде бауыр керек екен көп айтады біз қатты қуанып соған шүкіршілік еттік та да? алланың берген кер. шүкіршілік yeah. болды алладан одан артық не тілейміз деген сияқты uh -huh. а ол сұраған кезде барып ойланып ойландық та біз баруымыз керек деген сияқты бауыр керекиә бауыр керек ә кішкентай баланы өзі жақсы көреді маған қарындас керек іні керек деген кезде мә ойландық екеуміз е yeah, барайық бір жерге бір қимыл жасайық еніолай отыра береміз ғ сөйтіп солай сөйтіп жүріп біраз уақыт өтіп кетіпті енді бірақ енді аллаға шүкір шүкір бәріне алласан шүкір осы біраз уақыттан кейін яғни көтерген кезде енді қуаныштарыңызда шек жоқ болғаны yeah. оны бәріміз де біліп те сезіп те көріп те жүрміз ғой дегенмен ол деген уақытта тіптен енді біз қазақ ұлды жақсы көреміз ғой иә дұрыс айтасыз иә ұл дее ана ретінде қатты қуанған шығарсыңеиә қуандым yeah. аха өзім барғам жаңағы бес айлығында түсіріп жатады ғой бізде узиге дейміз сөйтіп өзім барып әлі есімде түсіп сосын ол деп айтқанда қатты қуанып мақсатқа звондағам мақсат мақсатты ол кезде әлі есімде футболда жүр екен қатты айғайлап күлді да телефонынан қуанып даусынан естідім да сездім қатты қуанған. Ға, ең бірінші сол білген кезде ыы ә, мамамызға енді екі анамыз уайымдап жүрген шығар звондап айтайық деп екеуміз айттық қалған еш йтай ақ қояйық деп ешкімге айтпаңдар ешкімге айтпаңдар деді жарайды деп мамасына айты бұл да ешкімге айтпаңда ешкімге айтпа ешкімге айтпа деп жүргенбіз ғой ешкімге айтпай бізде енді барымыз бірақ сыймайды ауылға барып қалса ауылдың бәрі біледі ғой ал енді меруерт қазір сахнада жүрсіз ән айтып жүрсіз болашақта енді музыкалық білім алу ойыңызда бар ма әлде қалай бар әрине алуым керек бір әнді жазу үшін біз дайындаламыз мақсат өз? өзі кәдімгі дайын дайындаймыз екеуміз дайынд сен мына жерін айтасың мына жері күшті айтылады екен мына жерін мен айтайын деген сияқты екеуміз дайындалып да екеуміз вокалмен дайындаламыз содан кейін барып студияға барамыз сразу барып жаздыра салмаймыз содан кейін барып осы ән бізге жамбасымызға келіп тұр деп одан кейін барып жаздырамыз осы әншілерге музыкалық білім қаншалықты қажет қалай ойлайсыздар керек кез келген жерде мысалға сіз сахнада тұрсыз да сізге банағы, бағанағы пианиномен ба білмеймін әйтеуір бір инструментпен қандай ән айтамыз қай нотада десе не деп айтасыз е нотаны білмейсіз деп айта алмай қаласыз ғой мысалы кез келген жерде ол сұрақ қойылады иә әнші болғаннан кейін ол сұрақты неге қойып отырсыз себебі қазір әншілер сахнадан гөрі тойға көп жұмыс істейді иә иә сол себепті қойып тұрмын енді сіздер де тойға шығып тұрасыздар ғой иә yeah, әрине тойға да шығамыз негізі ше ол тойда білінбейді онша өзі қазір байқайсыз ба эстрада жайлап тірі дауысқа келе жатыр келе жатыр келе жатыр концертіңізді кез келген қалада тірі дауыспен айтатын өз сол уақыт келеді кез келген жерде әлі тірі дауыспен инструментпен ән айтатын кездер болады ыыы қай әннің қай айтатынын білуіңіз керек мысалға кейбіреулердің студияға барып жай бір бір қатардан айтып айтып бір төрт сағат бес сағатт дауыс жазуы мүмкін Қүші. мүмкіл күшті айтатын шығар әрбір қатарды ал бір тірі дауысын бір әнің басытан аяқ ай, айта алмайтын адамдар бар ғой мысалы қазір мысалыа қарап тұрсаңыз сол сияқты бұл енді музыкальный білім өте қатты керек деп ойлаймын бұдан артық мүлде керектен де керек болады мхм келе жатырмыз үлкен киелі сахнаға шығатын кезде тіпті қажет дейсіз ғой сіз енді оқуды жалғастырасыз ба қашан бастамақшы ойыңыз бар бастаймын алла қаласа жоспарда бастау енді, керек кәсіби түрде ән айтқанға не жетсін деген әрине бізде қазір қызығушылық көп қой екінің бірі әнші болғысы келеді әнші болу оңай сияқты әнші болсаң бірден байып кететін сияқты ма енді жалпы әнші болам деген қазір жастар көп сол себепті білімі болмаса басқа болмаса ұзаққа бармайтынын айтсын деп жатқаным ғой жалпы музыкалық білім өте жоғары деңгейде әсіресе сахнаға шығып жүрген кәсіби әншілерге керек екенін айтсын деп айтып жатырмын дұрыс аха меруерт енді сіз әнші боламын деп ойлаған жоқсыз ғой қазір қалай енді өзіңіздің сезіміңіз қалай сахнаға шығып ән айтып жүргеннен кейін халықтың алдында жүргеннен кейін суретке түсіп жатады халық иә сол өзіңіз қандай сезімдесіз дәл қазіргі уақытта жұлдыз ауру мен ару жүрп ба жоқ өте әрине халықтың қошеметіне бөлену деген керемет сезім ғой ол әнші боламын деп ойлаған жоқпын алғаш мақсатқа тұрмысқа шыққаннан кейін менің ойымда бұған он жыл айтпауымның да себебі сол болған шығар шынында да мақсат білген жоқ менің ән айта көп адам былай қалай бір үйде тұрып ол мүмкін емес нәрсе ғой деп емес, айтып жатады ә, мақсат мүмкін шығарғысы келмеген шығар деген сияқты әңгімелер айтып жатады бірақ шындығында мен айтқым келген жоқ сол кезеңде кейін бір жаңағы тойдан басталып кетті ғой бір жағынан кейде мақсат қатты бір қиналып келген кездерінде де неге айтпадым екен деп ойлаймын енді екі адамның басын қосу жаңағы өз айтып жатқандай жауапкершілік бір жерге бару келісіп қойған жерге ол жерге бара алмай қалу оның бәрі адамның жүйкесіне тиеді ғой кейін маған ұрысады сен осыны ертерек айтқаныңда мен қазір он жылымды жоғалтпас едім деп неге сіз өзіңіз жалғыз ән айта алмайсыз ба мен он жыл уақытымды жоғалтпас едім депватрсыз иә сіз неге жалғыз айтпайсыз сіз, сіз ә, міндетті түрде дуэтпен айту керек пе жоқ мен өзім айтып жүрмін <laughs> ғой өз айтып, айтып жүрді ғой бірақ енді дуэтпен айтқан өте әдемі ғой дауыстар дауысқа бөлінеді мысалы әдемі гармония күшті болады да мен өзім жалпы Өттің орны бөлек орны бөлек халықтың қабылдауы бөлек ол қыз бен жігіттің айтқаны мүлде құлағыңыз жалықпайды ғой маған ұнайды мысалға дуэт әндерді тыңдағанда мен жеке әншілерден қарағанда дуеттердіұ міндетті түрде бір қолдаушы керек сияқты болып тұрады ғой сізге әдемілікке жақын сенесіз ба қалай айтсам болады өте әдемі болады жеке әнді бір тыңда. ә, тыңдасаңыз бір ән тыңдауыңыз мүмкін екі әніың ал квартет дуэттердің әндерін тыңдасаңыз құлағыз жалықпайды қайта қайта әдемі да біреуі ер адамның дауысы қыздың дауысы бір біріне күшті маған өзіме ұнайды мысалы кейбір адамдарға енді жеке ән айтқан ұнайды проблемасы аз деп ойлайды да мысалы бір жерге баратын болса жеке, жеке бара салады біреуге тұршы анаға екі киім тіккізіп жүрмейді арасында біреуін бірі күтпейді ол жақсы ал біз енді жанұялық болғаннан кейін енді бір үйде болғаннан кейін бізге қатты қиын емес екеуміз бірге барып бірге қайта қасымда серік ән қараңызшы отбасылық дуэттің тиымдылығын айтып отырсыз иә yeah. ал зияны бар ма зияны да бар мысалы мен енді қатты бір қызғаншақ емеспін қызғаншаақ болсаң ой ойбой өт зияны өте көп сәл бүйтіп қарап қалса ана анағ жігіт қарап тұр деп барлығын қызғана берсең жаман ғой мысалға мен енді ондайға қатты мән бермеймін ондай жағдайлар болды ма жалпы болады да әрине келіп бана билегісі келіп деп бүйтеді мен енді билей берсін деп де мен сөйтсем бұл ыңғайсыан мен айтам билей берсін онда тұрған не бар қатты, қатты бір осы күнге дейін қызғанған емес Қын, маған көрсеткен емес кім көбірек қызғаншақ екеуіңіздің ортаңызда қайсыңыз көбірек қызғанасыздар алғашқы үйленген кезде қызғандым м жасырмаймын қазір енді мүлдем бір бірімізді қызғаныш деген ондай жоқ біздің ойымызда басқа мүлдем демей ақ қойсаң бар ғой қызғанамын бірақ ондайға повод жоқ қой еді повод жоқ шығар болады енді жаңағыдай тартып жаңағы суретке түсіп не қылып жатды бірақ енді мақсаттың тарапынан көрген емеспін ондай байқаған емеспін өзім керісінше қашып өзім сөйтіп жүремін ондай жалпы ашуға көбірек қайсыңыз келесіздер ойбой соны айтпай ақ қой осы өзі айтсын тез ашуланып кетемін тез ашуланамын тез қоямын сөйтіп қояын қойып алып кешірім сұраймын меруерт сіз қалай ойлайсыз мақсат не үшін тез ашуланады өзінің туып өткен мінезі ғой и құдай берген білмеймін оны да құрықтау керек деп ойлаймын бірақ ал сіз өте сабырлы сияқтысыз иә сабырлы сабырлымын иә көп нәрсеге мән берейді мән бермейтін сияқтысыз енді мен сізді бірінші рет көріп тұрмын шынымды айтсам бірінші сұхбат болып тұр Үху. ал енді жалпы өнердегі мақсатты біз білеміз иә өмірдегі мақсат жайлы айтыңызшы толықтай қандай адам жалпы мақсат өте жақсы әке шүкір оғанда. жалпы балажан өзінің баласы ғана емес бауырларының балаларын қатты жақсы көреді жана ашығыш бауырмашыл жаңағы өзі көп мінезімен мен бірінші елдің бетін қайтарып алуы мүмкін бірақ ар жағындағы жүрегі тап таза жақсылық ойлап тұрады көбінесе бірақ соны дұрыс кейде жеткізе алмайды жалпы ер азамат ретінде отбасын бірінші ойлайтын адам деп айта аламын үнемі мені қолдайды мен ешқашан бір кез келген бір қиындыққа түскен жағдайда енді осыны қайттым қалай осы қиындықтан шығам деген ой қатты мен мазалаған емес үнемі мақсатқа сеніп тұрамын Айтамдағын айтамы дағы звондап жылай салуым мүмкін бұл сол кезде болды нәрсені уайымдама қазір ақ шешіп тастаймыз жүз пайыз қолдаймын осындай көбінесе осындай сөздер айтады не мәселелер мысалы еркелеп жүремін кез келген енді болады ғой адамда ренжісіп қалатын кездер бір жұмыста жүрген кезде бір бір кісілермен дұрыс жаңағы қарым қатынаста кезде көңіл түсетін кезде болмаса ақша мәселесі деп айтайық болады ғой адам баласы болғаннан кейін м жалпы мына бытовой өмірде де деп айтамыз ғой үй алу керек машина алу керек немесе басқа нәрсе дүние басымды ауыртқан емеспін шынымды айтсам барлық нәрсені өзі көтеріп кетеді ал енді мақсат меуерттің қандай қыр сырын айтасыз жақсы мінезі бар менің ә, мінезіме ә, бана ашуланған кезде сабырлық сақтауың соның өзі үлкен ыыы ә, адамгершілік деп ойлаймын кейін мен басылатынымды білеп, сабырлы аллаға шүкір ең бақысысы анамның да өмірден өткен әкемнің де батасын ақтасын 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 алды әсіресе әкем осы өмірден өтер кезде бір жыл бұрын ана мидан ауытқып алжып өте қиын жағдайда болған кезде соны әйел болса да бүкіл киімін шомылдырып барлығына енд жүз пайыз деп айта аламын мен сол жағынан ризамын тұрды қолдарымызда тұрды өте қатты қиын кезде тұрды біздің кезімізде сол кезде ыыы шыдап беріп отырды енді әкем өте қатты қиналды соңда бір жылда анау өте кішкентай баладан да төмен бір қиын бір алжып сондай болып кетті да жас болса да білмеймін осы коронавирустан миы толқыды да бірденне басқаша болып кетті ол кісі үлкен кісі ме еді жас кісі тұғын алпыс алты осы карантинде бір бір аптадай ауырды коронавируспен ауырды ма білмейміз әйтеуір емдедік жақсы жазылып кетті да бірақ миы бірден ауытқып кетті мүлдем басқа кісі болып кетті ұмытша үйге кіре алмайды басқа бір үйіне кіріп кетеді ол үйден шығарып аламыз өзі сондай бір бір соңғы бір жылында ағанаы қиындау болды сол кезде қарап берді барлығын тап таза қылып киімін солай ұстады тамағын мезгілімен беріп отырды ризамын мен ол жағынан сондықтан мен айтам ол кісінің батасын алдың ертең бізге де келін түседі құдай көріп тұр ғой деймін да барлығы өзі алдымызда мүмкін жақсы жағы шығатын шығар деп ойлаймын сондықтан үлкендердің батасын алу керек дейді ғой анам енді анам өзі осы қызды ал деп өзі маған солай білдірді иә енді сол кісінің де ойна шықтым деп ойлаймын қазіргі кезде әншілер көбіне жарнамаға тәуелді емес деп айта аламыз себебі әлеуметтік желі арқылы өз өздерін иә иә танытып жатыр иә танымал болып жатыр әлеуметтік желі арқылы қаншама адамды танып жатырмыз талантты да талантты еместі де барлығын әлеуметтік желі арқасында танып жатырмыз шыны керек бірақ сіздер әлеуметтік желіде көп белсенді емес екенсіздер себебі неде біз енді үйрене алмай жатқан шығармыз инстаграм тик ток әлі бірақ енді жайлап жайлап енді оны да үйреніп аламыз деген ойдамыз қазіргі кезде смм деген бар мобилограф дегендер ә. бар соларды алып жұмысқаәрине иә жасап жатқан жоқсыздар жасап, қан, жасап ә? жатырмыз а қазір бастадыңыздар ә. иә ә. бастап жатырмыз біз үл үлкен тойларға да ұл кезде ана өзіміздің мобилографымыз бар ыыы ә, серік деген өте жақсы түсіреді сол жігітпен жұмыс жасаймыз жалпы біздің әндерімізге видео жасайды жалпы ы ә, қазір қазіргі замандағы нәрселерді мынаны былай жасасақ қалай болады мынаны жасайды деп екеумізге бір идеялар айтып жай жай түсіріп жатырмыз біз енді бұл салаға енді енді үйреніп келе жатырмыз ғой енді бастап жатырмыз yeah. десізде түсінікті ал енді мақсат біз сізді әнші ретінде білеміз бірақ тамадалық та өнеріңіз бар екен yeah. яғни асаба болып тойға барып той басқарып деген той басқарып оны осы карантин үйретті <laughs> тек қана әнші едік қой карантинде <laughs> ән айтатын жер таппай қалдық қой mm -hmm. содан кейін бағанағы кішігірім отырыстан бастап бағанағы жүргізіп үйреніп сөйтіп жалғастырып кеттік қазір енді жалпы осы өнерде өзіңізді көресі, өз қалай көресіз өз орныңызды қалай бағалайсыз негізі былайша айтқанда актерлік шеберлік деген бар ғой өнерде мен соны да, бітіргенмін сон. ғой сол салада мен негізі өз орнымды әлі көрсете алмадым деп ойлаймын актерліқ шеберлік. иә өйткені сол сала жағына әркім өзінің талантын біледі ғой мысалы қай деңгейде екенін мен сол жағынан негізі көбірек мән беру керек әлде де өйткені мен ол жағынан ыыы ұстаздан сабақ алдым сол кезде ұстазымның бір сөздері бар да жақсы еңбек жақсы баң, актер жақсы бір өнер адам болуға ы толықтай мүмкін, мүмкіндігім бар ғой деп, е, ағайым сөйтіп бата берген ғой негізі бірақ енді біз әншілікпен алып кеттік та біз ол кезде жас қанат азия дауысы конкурстарына қатысып жас толқын арай конкурстарының бәріне қатысып ә, лауреат болдық Сөйті, ән жағына көбірек басым болып кетті да одан кейін топқұрып кетіп мен топтан одан кейін уәде бергеннен кейін топтан кетіп қалмау керек қой Ұғы. ол мені күтті деген сияқты сөйтіп бі екеуміз бір бірімізді оқумызды бітіргенше күтіп ана топтарға жалғастырғаннан кейін әншілікке көбірек мән бердім да мен негізі ы әлде де өзім ойлаймын сондай бір кино жағы саласынан да кішкеней бір өнерімізді көрсе болашақта кинодан көріп жатсаңыздар таңқалмаңыздар дейсіз ғойсондай деп ойлаймын түсінікті ал өнер үшін қандай да бір құрбандыққа барасыз ба білмеймін мен мәселен елдер үйін сатып кино түсіріп жатыр олай жасай аламын мен жасай мен иә олай жасап та көргім, жалпы менің өмірім көбісі сол риск дейді ғой ар ақша алып тәуекел ешнәрсеге қарамай ондай тәуекел мақсат мақсат, мақсат мақсат топ болып жүргенде де көп қаржыны ә, ағалардан сұрап тауып бере алмай қиналып бірақ ая жағында Топ бердік қой бәрін бірақ енді сондай көп рисктерге барып солай жасалған нәрселер жұмыстар ә, содан кейін ол топ дегеннің қаншалықты ауыртпашылық екенін білемін да ал қазіргі кезде демеушілеріңіз бар ма демеушілік жоқ бірақ көрдік қой дуэт деген қандай екен, қанша жұмыс істеу қалай жұмыс жасау керек деген сияқты бұл жұмысты да ыыы аяғына дейін апарамыз деп ойлаймын алла қаласа иә алла аман болсақ ал енді қараңызшы өнерге қаражат құясыз иә қаншама сол қаражатты өнер жалпы ақтайды ма ақтайды. Ақтайды. Ақтайды? Ақтайды. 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 ақтайды ақтайды оған сенімдісіз сенімдімін өйткені алла тағала көріп тұр ғой кез келген нәрсені шынайы барлығын жасасаңыз ше мен сәл көңіл өнерге бөлемін ба маған сол жағынан өнер жағынан маған табыс түседі қарамай кетіп қаламын ба ақсап қалады сол сияқты оған жақсылап шынайы көзқараста болу <сус> керек <Ball> шын ниетпен кіріссем барлығы дұрыс болады дейсіз ғой ал меруерт сіз өзіңізді отбасында көбірек көресіз бе әлде өнерде ме әзірге қалай айтсам екен осы ойланып та көрмеппін өнерге шығар көбірек тосыннан келген сұрақ болды да екеуміз ойланып қалай, қалай, қалай ғойаайтсам екен енді бірге жүргеннен кейін маған қатты біліне бермейді де екеуміздің жаңағы отбасылық дуэт болғаннан кейін барлығын өзі көріп отыр ы сен отбасына көңіл бөлмей кеттің деп те айта алмайды баратын жерге бірге барамыз ғым. бірге атқарамыз келген кез келген істі сондықтан ол қатты бізге былай әсер ете бермейді бірақ отбасылық жұмыстарға да үлгеріп жатамыз енді үлгермесек үйде көмекшілеріміз бар деген сияқты негізі жалпы екеуміздің өнер ең негізгі жұмысымыз қазір енді өнер болғаннан кейін өнерге мән беруіміз керек қой енді отбасылық аллаға шүкір үйдегі барлық қонақтарды бәрін күтіп шығарып салу үйдің жұмысына енді онсыз да жасап жүр ғой деп ойлаймын енді енді өнерге кішкене көңіл бөліп жұмысқа мән беру керек а мақсат маған мына сұраққа жауап бере аласыз ба сізді өнерде талант ұстап тұр ма әлде табыс ұстап тұр ма қалай айтсам болады мен бала кезімнен бірінші семьялық құрақбаевтар ансамблі болдық білмеймін мен көз ашқалы бері осы домбыра бағанағы баян андай инструменттермен ән айтып құрақбаев семьялық ансамблі болып облыстықтан бас жүлде алып сондай бір лауреат болып сөйтіп та одан кейін әнші балапан қоңырау қошаған деген конкурстар бар еді ғой соларға қатыстық лауреат болды та жас қанат соның бәріне қатысып келді де өнерден басқа мен өнерді оқыдым шынымды айтсам өнерден басқа ешнәрсені елестете алмаймын ол табысты <coughs> болама, ма табыссыз бола ол бір алланың қолында <coughs> әйтеуір өнерде жүруім өнерде жүруім керек и одан кейін өнерде құр жүрмей содан бір кішкентай бір өзімді орнын табуым керек сол сол бір өнерден иә деп мен солай ойлаймын мақсат өнерді қатты жақсы көреді енді айтып жатырсыздар ғой көрінбей кеттің мысалы мақсаттан бөлінген кезде де былай көрінбей кеткенмен ешқашан өнерден алыстап тоқтап қалған емес әр нәрсені ойлайды да бірақ айналып келіп өнерге қатысты бір дүние болса соған рахаттанып жадырап жаны өзі маған айтады адам ауру керек өнермен дейді да сонша жаныңды салып жақсы көру керек деп өнерге қатты мән бермесең де ол ә, өнер де олай қатты мен өзім солай ойлаймын барлығын ұмытып кіріссеңіз бар ғой ақшаң жоқ болса да құдай бақ береді бір бірденен бір әнмен хит боласың дейсің ғой мысалға да енді әр өнер адамының арманы сахнада жүру халықтың сұранысына ие болу деген ол үлкен бақыт сол бақытты баршамызға нәсіп етсін Әміна. келгендеріңізге рахмет балапандарыңызға сәлем айтыңыз бетінен сүйіп қойыңыз артынан кішкентайлар ере берсін алла жазса тек жақсылық болсын амандық болсын сүйінші жаңалықпен әлі талай кездесеміз деген ойдамыз жарқылдатып алды аспанын бәрің жақынымсың қандастарым әйгүл қарындасым қонақ қып шақырған соң алла деп алдарыңдыу ән бастадым меруерттей сұлу келіншегім тұрған кезде менің де жыр айтудан ей талмас жағым әйгүл ханым мен сізге тілейтінім ұрпағыңды жалғасын жалғастарың ай -ей, ей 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 бағдарламаның аты менің өмірім көтеріңкі болсын көңілің әумин алла қаласа көрермені көп болады оған кәміл сенімім көңілді құлазытпай күссекілді секілді нағыз дос өлең айтар біз секілді бағдарламаның ғұмыры ұзақ болып бұйырса келер жасы жүз секілді оператор монтажик мықты жігіттер бар Он айтсам жадырайтын жүз секілді расында бұлар қалай осал болсын жақсы басшыдан тәрбие алған соң сіз секілді ауай өлеңмен болсын дейміз өрнегіміз оу жақсылар талқайыңдай термеліңіз шынайы көрірмендердің құрметі ғой осылай домбыра алып келгеніміз Патпешік миллиондардан асып жатса айгүлжан олда сіздің еңбегіңіз ай ең. келді бәрекелді көп рахмет көрермендеріңіз көп болсын сіздердің бағдарламаларыңыз өте қатты ұнайды атының өзі керемет менің өмірім дейді өміріміз мәнді де сәнді болсын жақсылық болсын барлықтарыңызға отбасылық амандық тілеймін көрермендерімізге тек қана сәттілік тілеймін рахмет мақсат мақсаттарыңызға жетіңіздер дегім келеді рахмет. олай болса құрметті көрермен келесі сенбіде аман есен жүздескенше сау саламатта болыңыздар әр күніміз қуанышқа жақсылыққа толы болсын сіздермен бірге болған айгүл ысқақ